Сәлем, қыздар. Өте дәмді куриные крылышки дайындаймыз. Денсаулыққа зияны жоқ, себебі майда қуырылмайды. Духовкада пісіріледі. Ең алдымен маринадына қажетті заттарымызды атап өтейік. Бұл жерде паприка, үккіштен өткізілген чеснок, тұз және апельсиннің 1/4 бөлігі. Крылышкиіміздің қанаттарын кесіп тастаймыз, бір жуып аламыз жақсылап және аталған маринадымызды қосып, барлығын біріктіріп, жақсылап араластырамыз. Жарты сағатқа бөлме температурасында қалдырамыз. Осы маринадымызға 2 ас қасық сұйық май қосып жіберіңіздер. Видеоға түспей қалған. Жарты сағат өткеннен кейін крылышкиларымызды панировочный сухариге алынатып, пергамент төселген противенге орналастырамыз. Панировочный сухариге алынатпайда пісіруге болады, бірақ панировочный сухариге алынатып пісіргенде сырты қытырлақ, іші жұмсақ, тура KFC болады. Пешімізді алдын ала 180 градусқа қыздырып аламыз және крылышкиімізді 25-30 минутқа салып пісіріп аламыз. Міне біздің крылышкиіміз дайын болды. Жасап көріңіздер, шынымен де өте дәмді. Холодные закускиға да қойсаңыздар болады қонақтарыңызға, немесе күнделікті асқа дайындасаңыздар болады. Балалар сүйіп жейді. Ас болсын.